Амансыздар ма, қымбатты көрермендер, ұлттық арнаның тікелей эфирінде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Бүгін күн жұма, артықтан арыл жобасының тағы да бір аптасын қорытындылайтын уақыт келді. Я, денсаулығын жөндеп, артық салмақтан арылып жатқан біздің қатысушыларымызға алда бір ғана апта уақыт қалды, содан кейін біз жеңімпаздарды анықтайтын боламыз. Бүгін студияда дәл осы жобаның эндокринолог дәрігері Махаббат Ибрагимқызы және диетолог Арай Амре, ал сурдо аудармашы Шынар Жанғабылқызы сіздер үшін қызмет көрсетеді. Біз тікелей эфирде жұмыс істеп жатырмыз. Бүгін артықтан арылдың теледәрігердегі студиясында көтерілетін тақырып бұл йод тапшылығы. Біздің қатысушылар жобаға келгенде йод тапшылығы болды ма, оны қалай анықтадық, Махаббат Ибрагимқызы? Қараңыздар, йод тапшылығы деген сөз, оны біз алдығы уақытта айта жатармыз, оны қалай анықтау керек. Әрине, йод тапшылығы болды. Бірақ йод тапшылығы бола отырып, оны қалай анықтайды? Ол мачада определяция етіледі, и қандағы. Негізінде ол анализдің асағатты кейбір кезде қажеті жоқ. Егер гипотиреоз болып жатса науқаста, ол гипотиреозбен көп уақытты шалдығып жүрсе, и және де ол йодтың жетіспеушіліктің өзінің бір белгілері бар, иә? Шаш түсу, тері құрғау, әлсіздік, менструалдың циклы да бұзылады, анемияның да тереңдетілуіне оған да септік тигізеді, шаштың түсуі болады, оған қоса мына тәбеттің де өзгеруі болады, буын сырқырап ауырады, ең бастысы ақыл ой есте сақтау қабілеті дейді, төмендеуі. Ал егер кішкентай балаларда ол ерте басталса, тапшылық, онда ол балдардың задержка дейді тежелуіне алып келеді, ақыл ой дамуының, немесе мүлдем төмендігіне алып келеді. Сол үшін біздің қыз келіншектерді аламыз, енді балалар емес, енді үлкен ақылын тоқтатқан үлкен кісілер, олардың жас ерекшелігіне сай гипотиреозда неше жылдан бері ауырып келе жатыр және қандай белгілеріне сүйене отырып, біз сондай комплексті түрде өзінің дәрісі қосымша және йод берілді. Негізінде сіздер білесіздер, 43-тен асқан кісілерге йодты берудің қажеті жоқ. Неге? Өйткені қай кезде профилактикалық тұрғыдан да, иә? Болмайды, қараңыздар. Біріншіден біз оны анализбен анықтап отырып біліп, кейін барып беру керек. Неге? Өз бетіңізше отырып, менде йод ішу керек екен, жасыңыз уже 45-тен асып кетті, мына теледәрігерде айтып жатыр екен, іше қоям деген болмайды. Неге? Өйткені қалқанша безде түйін болса, онда йод болмайды. Ол біздің қалқанша бездің функциясын бұзылуына екі есе әсерін тигізеді. Ол бірінші. Құрметті көрермендер, теледәрігерді тыңдап отқан, сіздердің құлақтарыңызға құлақ қабыз және қыз келіншектердің құлақтарына алтын сырға. Қараңыздар, көбісі осы қалқанша безіндегі түйінді білмей отырып, барады екенде аптекадан йодамарин 100-дікті, 200-дікті алып іше береді. Бірақ күннен-күнненгі оған жақсарудың орнына оның жағдайын нашарлай береді. Енді екінші, йодты біз кімге бермейміз? Аутоиммундық тиреоидит дейміз, иә? Аутоиммундық жағдайларда біз оны бермейміз. Неге? Біздің өзіміздің ағзамызда ағза антиденелер түзіп, бізді бөтен дене сияқты қабылдап жатыр. А йодты қабылдағанда ағзаны тым күрт асырып жібереді ауруын. Осындай жағдайларда біз оны қабылдамау керекпіз. Барлық аутоиммунды аурулар кезінде ме? Бүкіл аутоиммундық аурулар кезінде біз оны жасамаймыз. И және ішердің алдында өте мұқият, сіз дәрігеріңізбен ақылдасып, профилактикалық доза болсын, емдік доза болсын, сіз ақылдасу керексіз. Және білесіздер, негізінде оны бір алып, бір йодты сырттан ішкеннен гөрі, алдағы уақытта Арай ханым айтып жатады, тағам түрінен де алуға болады. Барлық микроэлементтер мен дәрумендерді дәрігерлер жалпы тағамнан алған сіңімдірек болады дейді. Сондықтан да бағдарламаның соңына дейін көріңіз. Жалпы біздің Қазақстан негізінен эндемиялық аймаққа жатады. Йод тапшылығы бар біздің осы аймақта тұратын, әрине, Каспий теңізінің маңында тұратын көрермендерден басқа, иә. Енді біздің қатысушылар осы жобаға келгенде әрине міндетті түрде дәрігерлердің сараптамаларынан өтті. Қандай сараптамалардан өтті және бүгінгі тақырыпқа сай біздің қатысушылардың өмірінде қандай өзгеріс денсаулығында бірге көрейік. Артықтан арыл жобасының қатысушылары жоба басталмас бұрын жалпы қан анализі, Д дәрумені, В12 дәрумені, фолий қышқылы және гормондарға анализ тапсырды. Сараптама нәтижесіндегі гормондық өзгерістерді эндокринолог және диетолог дәрігерлер қарап, әр қатысушымен жеке жұмыс істеді. Қазіргі таңда қатысушылар артық салмақтан арылып, денсаулыққа мән беріп келеді. Менің осы күнге дейін мәселем гемоглобин көтеру болатын.
көп уақыттан бері емделсем де, дәрілік заттар ішсем де, гемоглобинімді көтере алмадым. Соның салдарынан үнемі шаршап жүретінмін, және ұйқым қанбайтын, көзім қарауытып басым айналып жүретін, биіктікке шыққан кезде ентігу болатын. Соның барлығы қазір жойылды десем болады. Мен бұл жобаға қатысқанға дейін кез келген нәрсеге ашулана беретінмін. Тез ашуланшақ болдым. Өйткені менде қалқанша безім ауыратын, гормондарым жоғары болған, анализдер тапсырған кезде. Қазір ашуланбаймын. Сосын күнделікті 10 мың қадам жүруді әдетке айналдырдым. Әйтеуір міндетті түрде жүріп келуім керек, жүрмесем өзімді нашар сезінем. Екіншіден тамақты талғап жейтін болдым қазір. Майға піскен, ағымнан жасалған тәтті, пирогтар, торттар дейді ғой. Сондайлар көп жей беретінмін. Қазір тәтті көп қызықпаймын. Денсаулығым жақсы жағына өзгеріп жатыр. Соған қуаныштымын. Болып кетті өттегі тастардың. Майда-майда тастардың көлемі кішірейді, бауырдағы майларым кетті, пяточная шпорам қазір мазаламайды. Сосын сол қолымда жаңа ісік болған, ол да кетті. Салмақпен қоса ауруларым да кетіп жатты. Өте қуаныштымын, өткені өйтіп ойламадым, мен ауруымнан айырылам деп. Осы гаймер пазухам жаңа 10 жылдың көлемінде мазалайтын, ол да кеттім. Осы жобаға қатысардан алдын, мен өзім тез шаршап қалатын едім, әлсіздік байқалатын, ал осы жобаға қатысқалы мен бір режимге үйрендім, кешкі сағат 10-да ұйықтауға тырсам, негізі балаларым жатқысып болғанша 11 болады, 10:30-11 арасында ұйықтап қалуға тырсам, таңертең ерте тұрамын, қазір түнде отырып шай ішуді, пирогтар мен шай ішуді қойдым, өзімді жеңіл сезінем. Менде үнемі екі қабырға масты ауырып, жүрегім көт айынып жүретін еді, құсқым келіп, бір нәрсе жесем құсқым келіп, асқазаным қорытпайтын еді. Қазір Аллаға шүкір, деген тамағым қорытылып, денеме сіңіп жатқанын сезіледі. Арай ханымның смузи маған қатты ұнады. Азанда бір соны ішсем сергек әдемі болып тұрады екен. Іш қату мәселесінен құтылдым. Өзімді бір жас арып кеткен сияқты, жас сезінем, жүгіріп, қимылым ширақ болып, өзімді бір бақытты сезініп жүрмін. Енді ары қарай осы алған бетімнен қайтпай, өзімнің алға қойған мақсатыма жетем деген ниеттемін, Құда қаласа. Осы әйел адам шын қаласа бәріне үлгереді екен ғой. Жоба барысында менде уақыт жоқ, менің қолымнан келмейді, бұл мен үшін қиын деп ойлаған кейбір қатысушылар денсаулықты дұрыстауды шынымен қалағандықтан бәріне үлгеріп уақыт тауып келеді. Жобаның аяқталуына 2 апта уақыт қалды, бірақ қатысушылар артықтан арыла аяқталса да өз денсаулығына жауапкершілікпен қарайды деген сенімдеміз. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Біздің артықтан арыл жобасында 10 қатысушы іріктеліп алынды, бірақ шарттарды орындамағандықтан 2 қатысушы алдың қаптада жобамен қош айтысты. Енді біздің 8 қатысушының ішінде жеңімпаздарды анықтайтын уақыт жақындап қалды, қымбатты көрермендер. Бізде қазір Атырау қаласында тұратын дәл осы жобаның қатысушысы Гүлназ Ғаниева скайп арқылы байланысқа шыққалы тұр. Гүлназ, қайырлы күн, сәлеметсіз. Тыңдап тұрсыз ба бізді? Қалыңыз қалай? Иә, тыңдап тұрмын. Жақсы, Аллаға шүкір. Гүлназ, бүгінгі біздің тақырыбымыз гормондардың қызметі, оның ішінде йод жетіспеушілігі деген дүниені айтып жатыр дәрігерлер. Сіздер жобаға келгенде қалқанша безінде қандай мәселелер болды? Гүлназ? Менде мына жобаға келмей тұрып, бұрын 5 жыл бұрын гормональный нарушение болған жоқ. Қалқанша безім жаңағы бірінші этапты болды, киста бар деп айттым менде. Қазір қалай жағдайыңыз? Емделіп жатсыз ба? Қазір емделіп жатқанымның арқасында жақсы сезінем. Бұрын менде зоб бірінші этапты болғандықтан, жаңағы қатты жаз ыстық болған кезде мені зоб мазалайтын, қатты қысып мазалайтын, еңкейсем, давление мен жаңағы буатын, былай қиналатымын, ауа жетпей. Өйткені түйінің сынып тұрмын өзімді. Қазір жағдайыңыз жақсы? Иә, түйін болды менде. Қазір керемет жағдайым. Ашуланбаймын, көп негатив қарамаймын, негатив естімеймін,
бақтылы ұйықтаймын, кереметпін қазір, керемет. Бұрынғыда емеспін. Жақсы, отбасыңыздағы мүшелер әрине сіздің өзгерісіңізді байқап жүрген болар, бірақ айналаңыздағы туған туыс, ағайындар, қызметтестер, Гүлназдың осы бойындағы мінез құлқындағы өзгерістерді байқады ма? Өйткені көп деген аурулар адамның жүйкесін тоздыратын анық қой. Иә, бұрын осы менде зоб бар екен, енді үйдегілерім біледі ғой, жаңағы көршілер, жаңағы подружкаларым оны білмейді. Бұрын сен ондай емес едің ғой, неге ашуланшақ болып кеттің, саған не болып жүр деген сөздерді айтқанда мен өзімді түсіне алмай жүрдім. Неге мен шынымен сондай болып кеткенмін ба деп бір күні ашуланғанда өзім байқап қалдым. Сосын Махаббат ханым айтты ғой, қалқанша безінде нарушениясы барларда осындай болады деп айтқанда сосын мен ойлана бастадым. Шынымен де солай екен. Сосын өзімді жайлап-жайлап қалыпқа келтірдім. Қазір өзгеріс бар, арықтағансың, ашуланбайтын болыпсың. Артық салмақпен бірге ашуланатын мінезіңізде кетіп жатыр, иә? Рахмет сізге, Гүлназ. Жоба аяқталуына аз ғана уақыт қалды. Іште бір толғаныс, кім жеңеді екен, қайсымыз жүлделі орын алады екен деген ойлар мазалайтын шығар енді сізді де. Иә, енді ол пенде болғасын ондай ой мазалайды ғой. Олай емес деп айта алмаймын, негізі қазір де болып жатыр, кім бірінші орында алады екен, кімнің диагнозы жақсы шығады екен деп. Әрине бәріміз 10 қыздан 8 қатысушы қалды, соның 8-і де бірінші орында алсам екен, тегін санаторияда демалсақ екен деп ойлаймыз ғой, қалаймыз ғой. Жақсы, енді барлықтарыңызға біз жеңіс тілегіміз ақ келеді, бірақ жеңімпаз біреу болуы шарт. Жобаның басында өздеріңізге ескерттік. Енді тағы бір апта күтсеңіз, әрине сізде қатысушылар да көрермендер де кім жеңімпаз екенін осы студияда дәрігерлердің анықтауымен бірге білетін боламыз. Рахмет сізге, Гүлназ, хабарласқаныңызға, бізбен байланысқа шыққаныңызға. Махаббат Ибрагимқызы, басында тұншығатын едім, ісіп тұратын еді. Бұл қандай аурудың белгісі? Әрине бұл гипотиреоз, бұл кісіде гипотиреоздың бүкіл клиникалық тұрғысы бірақ бетке көрініп тұрды. Біріншіден ол кісінің мынау бетінің ісініп тұруы, артық салмағы, артық салмақты сұраймыз ғой енді бұл кісі, қалай тамақтанады, не болады, и және бұл кісінің шағымы не болды. Мен ашулана берем, тамағым булығып қысыла береді, көп нәрсе жақпайды, біреу күрсе де жақпайды. Мен айтамда сіздің осындай мінезіңізбен алтын күйіңіз сізді көтеріп отқанына, я о кісіге бір отдельный награда деп күліп, и о кісіге түсіндірдік. Сізде осындай қалқанша бездің гипотиреоз деген ауруы бар, оның бәрі ретке келтіруге болады. Бірақ әрине бұны ретке келтірер, қалай келтіреміз? Оның бәрі міндетті түрде нұсқау, иә. Тағы да бір айтып кеткім келетіні, көпсі ойлайды, мына мен гипотиреозды емдеймін, эутироксты да ішіп жатырмын дейді, бүкіл өздерінің дәрілерін, бірақ менде ешқандай нәтиже жоқ дейді. Неге? Иә, бәрі сөйтеді. Неге мынау 10 қыз шықты, 10 қыздың ішінде мынау енді Гүлназ деген бірінші шығып алып айтып жатыр, мә, менде гипотиреоз жоқ, керемет деп қуанып бүкіл 18 миллион халыққа енді дабыл қағып тұр дейді. Ол кісі емделді. Неге? Өйткені бұл кісі емдік қасиетте 20% ғана рол неге беріледі? Ол дәрілерге. Қалған 80%-ның бәрі ол сізге беріледі. Ол сіздің ұйқыңыз, физикалық белсенділігіңіз, жәдегі тамақтану тәртібіңіз, ойыңызды сіз қалай ұстайсыз. Егер сізде мүлдем ниет болмаса жазылам деген, осы жыртва роліне кіріп алып жоқ мен үстіп, бәрі мен тыңдасын, бәрі үйренсін осы мен зоб екен. И көп пациенттерде бізде бастапқы бұл кісілерде де болған, бұлар тәуелдетіп алады ғой, білесіз ба, қасындағы адамдардың бәрін. Мен науқаспын деп, иә? Мен науқаспын дейді ғой. Мына Гүлназ ханымда ол ренжімесін, ол кісіде басымдау болған. Иә, мен ауырып жатырмын, мен өйткені и соған прям күйеу бейімделген ғой, ол кісі көмектесіп, даже басында передачаларда айтқан едік, бұған беговой дорожкада алып берген ғой күйеуі, білесіз ба? Жарайды, осы не болса да, главное, Гүлназ далада жаңбырдың астында қалып қалмасын, не болса да жүгірсін, бүкіл бәрін жасасын деп, сол үшін ең маңыздысы айтатын, құрметті ханымдар, мырзалар, егер сізде қалқанша безіңізде осындай ақау болып тұрса, онда міндетті түрде бір дәрігерге барып, әр үш ай сайын дәрігерін миын шертпей, төбесін оймай, өзіңізде қинала бермей, қандай нұсқау берді, сол нұсқаумен прям сатылап, соны істесеңіздер, сіз үш айда
керемет жетістікке жетесіздер. Сондай бір жетістік тағы да біздің бір қызымызда болды. Ол енді алда көре жатармыз. Түсінікті. 20% дәрі-дәрмекпен, қалғаны біздің өмір сүру, тамақтану, жалпы күнделікті режимді сақтауына байланысты дейді. Сондықтан дәрігерлер де әр науқасқа диета сақтаңыз, уақытында ұйықтаңыз, көбірек жүріңіз, таза ауаға шығыңыз деген дүниелерге үлкен мән беріп қарауымыз керек. Ал енді ағзада йод жетіспесе, біздің ағзамызда қандай өзгерістер болатын, қазір бейне материалдан бірге көрейік, сосын студияда дәрігерлер кеңесін жалғастырады. Әлем бойынша 650 миллион адамда йод жетіспеушілігі бар. Оның ішінде Қазақстан бірден бір эндемиялық аймаққа жататын ел. Себебі біздің орналасу аймағымыз теңізге жақын болмағандықтан йодқа бай тағамдарды сирек тұтынамыз. Ал егер ағзаға бұл элемент жетіспесе, оны қан сынамалар арқылы анықтау қиын дейді мамандар. Мысалы, қан анализінде гемоглобин жетіспесе, гемоглобиннің мөлшерін көре аламыз. Йодтың мысалға мөлшерін біз қан арқылы анықтай алмаймыз. Сондықтан адамдардың шағымдарын, клиникалық көрінісін адамның жаңа түрәлпетінен ғана белгілі лабораторлық тексерістерге жіберіп қана анықтай аламыз. Егер ағзаға йод мөлшері күн сайын 100 микрограммнан аз түсетін болса, қалқанша безінің ұлғаюын алып келеді. Ал бұл элементтің жетіспеуі тағы қандай қауіп тудыруы мүмкін? Мысалы, көктем мезгілі дейді, дәл қазіргі уақытта шаршау, жиі шаршау, ұйқысының қанбауы, әлсіздік, әйел адамдарында тіпті диффузды мастопатияның өзі де осы йод жетіспеушілігінің салдарынан болуы мүмкін. Егер жетіспесе, түрлі ауруларға ол гипотиреоз болуы мүмкін, түйінді узловой зоб болуы мүмкін, тіпті стресстік ауруларға да алып келуі мүмкін. Себебі көп адамдар жиі шаршаймын, басым ауырады деген сияқты болуы мүмкін ғой. Ол күйзелісті депрессияға дейін алып келеді. Йод қалқанша безінің гормондарын реттеуге қатысады, ал ол липидтердің ыдырауына көмектеседі және адам артық салмақ қосуға бейім болады. Сондықтан ағзаға келетін сан түрлі қауіптен сақтану үшін йод жетіспеушілігінің алдын алғаныңыз дұрыс. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде барлық аурудың алдын алу бұл біздің дұрыс тамақтануымыз, күнделікті денсаулық формуласын сақтауымыз. Арай ханым, сізден сұрайын. Біздің көрермендердің арасында әрине қыз келіншектердің пайыздық көрсеткіші жоғары. Йод жетіспеушілігі бар әйелдер, келіншектер бала көтеруге бола ма? Жоқ, әрине болмайды. Неге десеңіз, себебі мынау жүктілік кезінде міндетті түрде біз өзінің, әр адам өзінің гинекологына барған кезде эндокринологқа міндетті түрде қазір жібереді. Сол арқылы йод жетіспеушілігі бар ма, жоқ па, ол анықталып, егер жетіспеушілік байқалатын болса, ол қалқанша безінде белгілі бір аурулары болатын болса, тек эндокринологтың тағайындалуымен өзінің дозасы беріледі. Себебі іштегі баланың миының дұрыс дамуына йодтың әсері өте көп. Сондықтан да йод жетіспеушілікпен бала көтеруге болмайды. Махаббат Ибрагимқызы, өткенде сізде айттыңыз, соңғы зерттеулер бойынша аутизм, жалпы баланың ақыл есінің кем болып туы, бұл қалқанша безінің ауруы бар әйелдердің жүктілік кезінде болатын жағдай, иә? Иә. Солай ғой? Иә. Негізінде аутизм қазір белең алып бара жатыр, ол көп факторлы ауру, бірақ ең маңызды фактор осыған бөлінеді. Өйткені қалқанша безде бізде өзгерістер болып жатса, онда ол ақыл ой есіне береді. Егер ол жүкті болса, онда ол балаға әсер береді міндетті түрде. Мен кішкене тақтайда түсіндіріп кетейін. Түсіндіріңіз, біздің ағзамызда қандай өзгерістер, қандай белгілерден білеміз? Йод жетсе ме, жетіспей ме, мен білмеймін мысалы, иә, өз ағзамда. Негізінде біз басында айтып кеттік, йод жетіспеген ол сіздер байқайсыздар. Көріңіздер, теріңіз құрғай бастайды, әлсіздік, шаршау, шаш деген түсе бастайды. Байқасаңыздар, сіз айнаға қараймыз ғой, айнаға қарап тұрыңыздар, құрметті қыз келіншектер, міндетті түрде. Сөзде айтасыздар, ай, мына бүгін мынандай әжім жоқ еді, неге мынау пайда болды деп. Неге осы біз визуалды түрде өзімізді қарай отырып, көптеген аурудың клиникалық симптомдарын біледі екенбіз. Сол үшін бұл жерде теріңіз құрғап, әжімдер пайда болып, шаштың ағарып, и және де шаштың түсуі көп болады. Негізінде бүкіл біздің өмірімізге бір шай қасық йод қажет екен. Барлық бүкіл өмірімізге бір шай қасық йод керек екен. Бірақ енді оны көпсі ойлайды пациенттергенде, Махаббат Ибрагимқызы, өмір бойыға онда бір шай қасықты іше салайын деп. Бір рет қана деп, ол ондай болмайды. Йод біздің ағзамызда үлкен, өзі аз болса да, бірақ өте бір белсенді
қызмет атқарады. Қызмет атқарады, өте белсенді элемент. Сол үшін ең басты сіздер білесіздер, королева дейміз, біздің қалқанша без, ол королева бүкіл ағзаның, иммундық жүйенің, гормонның басқарушысы. Сол үшін егер сізде мен жоғарыда айтып кеткендей белгілер болып тұрса, сізді мазаласа, онда сіз міндет түрде дәрігеріңізге барыңыз. А, осы болды деп, жүгіріп барып, нені ішуге болмайды. Енді мен айтқым келіп тұрғаны, қай кезде біз нені йодты қабылдамаймыз. Біріншіден, бұл өте маңызды, құрметті ханымдар мен мырзалар, неге? Өйткені бізде, қараңыздар, мына гипертиреозды көрсеткім келіп тұр, гипертиреоз. Мына жерде бұл гипотиреоз болады. Және де бұл гипотиреоздан, қазір мен сызып көрсете қояйын. Гипотиреозда, егер бұл жерде так, бұл жерде узлы болса, диффузна узловой зоб, узловой зоб, немесе келесі бұл аурудың бір түрі аутоиммунный тироидит. Тироидит. Неге? Енді қараңыздар, қай кезде біз йодты мүлдем ішпейміз? Гипертиреоз кезде, сіздің қалқанша безіңіздегі функция гормонов и так жоғары болып тұр, гипер. А сіз оған қоса, сіз жанып тұрған қалқанша безге, сіз не істейсіз, төбесінен аласыз да қайтадан жанып атқан үстіне оттың үстіне от саласыз. Сол май құясыз, сөйтесіз да ол деген екі есе жанады. И байқасаңыздар, ол кісілерде базедова болезнь деп айтатын еді бұрын, олар қап-қара болып азып кетеді, көздері бадырайып шығып, көзі шаранасынан шығып кетеді. Бұндай кезде йод мүлдем болмайды. И және де сіздердің тамақтанып жатқан тамақтарыңызда йодтың мөлшері төмен немесе мүлдем жоқ, сондайға бөлесіздер питанияда да. Енді гипотиреоздың ішінде диффузный узловой зоб дедік, аутоиммундық жағдай. Бұл болмайды. Неге? Мына қалқанша бездің гормондарында, қалқанша безде мынандай түйіндер болып тұрған кезде, міне мысалы, Арайханның қасында көрсете қояйын, мына қалқанша безде, мына нормада, егер мынандай түйіндер, бұл өзі бір клеткаларынан пайда болатын мынандай түйіндер, мысалы, мына бір түйінде, мына жерде, бұл кезде болмайды. Йод келеді да, не істейді, қайтаға функциясын бұзып, мына түйіндердің екесе қабынып, өсіп кетуіне әсерін тигізеді. Бұл өте маңызды. Енді келесі аутоиммундық жағдайға келген кезде, аутоиммундық жағдайды сіздер білесіздер. Бұл бүкіл аутоиммундық жағдайда бүкіл біздің ауру сырқаттың бастамасы, бұл бізде шекте басталады екен. Сол үшін сіздегі бірінші проблема аутоиммундық жағдайда бұл жерде шекте проблема болып тұр. Өйткені сізде антиденелер түзіліп, ол өзіңізді өзіңіз бөтен дене ретінде қабылдап тұрсыздар. Ал оған қоса сіз сырттан көп беріп жатқан, даже профилактикалық дозадағы, микродозадағы йод не істейді, қабыну процесін екесе ушықтырып жібереді. Сөйтесіз, сіз ауруды көтеріп аласыздар. Арай ханымның алдында мінекей қалыпты және сініп жатқан екі қалқанша безінің. Міне осыған бұл өте керемет не болды. Міне қараңызда, мынау қалыпты жағдайдағы, бұл қараңыздаршы, былай алған кезде бұл тура бір бабочка секілді, әдемі прям былай тұр. Енді екіншісі, мына бұл жерде қалқанша безде ақауы бар. Міне бұл жерде көрініп тұр мына ісігі. Бұл кезде бізде қалқанша безде асимметрия пайда болады. Көлемі. Ол кезде байқасаңыздар сыртқа да шығып тұрады. Немесе сыртқа өседі, немесе ішке өседі. Ең жаманы ішке өскені. Ол кезде тұншығу, ауа жетпеу, қысылу, немесе ең жаманы біз егер қан тамырларды баса не істейтін болса, ол кезде сізге мына бас аурудың симптомдары да молдау болады. Сіздер мінекей тақырыпты айтып, түсіндіріп жатқан кезде көрермендер хабарласып үлгерді. Мына белгілерді екінші бөлімде көрсетеріміз, Махаббат Ибрагимқызы. Сәлеметсіз, көрерменді қабылдайық. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирдесіз, сәлеметсіз. Алло. Саламатсыз ба, менде йод повышенный деген сол туралы. Кім айтты? Да. Тексерістен өттіңіз бе? Дәрігер айтты, иә? Иә, сол туралы қандай нұсқау бересіз, соны десем бола ма деген ғой. Иә, мен госпиталь, военный госпитальде болғанмын содан. Сіз гипертиреозбен, гипертиреоз деген диагноз қойды ма сізге? Көрерменіміз, қайдасыз? Естіп тұрсыз ба? Иә.
Сізге гипертиреоз деген... Диффузный узлы. А, диффузно узловой зоб. А, керемет, мен сол жайлы айтып жатқам. Есіңіз кім болады сіздің? Дәулет, да? Дәулет, Дәулет мырза, қараңыз. А, негізінде диффузда узловой зобта йод препараты... Дәулет. Дәулет, я, ол берілмейді, йод сізге мүлден болмайды. Мен басында, эфирдің басында айтып кеттім. Бұл жағдайлар, егер біз йодты қабылдайтын болатын болсақ, біз өзіміздің мынау түйіршіктерімізді, узелдарымызды екесе қабындырып, ушықтырып, оны көбейтіп алады екеміз. Сол үшін сіздің еміңізде, сіз өзіңіздің дәрігердің тағайындаған доза дәріңізді ішесіз, бір. Екіншіден, ол ешқандай бір йодамарин, ядит, калия, тағы да басқа йод препараттарын қоспайсыз. И тағы да мұқият болыңыз. Көп қазір... поливитаминдер деп жатамыз, yeah. Поливитаминдердің ішінде микродоза суточная профилактикалық деңгейде йод бар. Ондай сіз прям мұқият оқып, оның ішінде йод деген болмау керек. Ол бір. Екіншіден, сіз не істеу керек, сіз осында диффузды узловой зоб кезде, ең бастысы бұл жерде қосымша біз не істейміз, мына біздің шегімізге де үлкен мән береміз. Арай ханым мен қаз толықтыра кетеді, тамақтану тәртібінен үлкен роль соғанда бөлінеді. Ең бастысы бұл жерде йодты қабылдамаймыз. Мүлден болмайды. Дәулет, сізге түсінікті деп ойлайын, бағдарламаның соңына дейін көріңіз, өйткені бірінші бөлім енді ғана аяқталады, кеңестер өте көп, сондықтан құрметті көрермендер, йод жетіспеушілігі, йодтың ағзада тым көп болуының әсерінен туындайтын аурулар туралы келесі бөлімде айтамыз. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер артықтан арыл жобасының тағы да бір аптасын қорытындылаудамыз. Ал денсаулық сақтау ұйымының берген мәліметі бойынша әлемде 650 миллион адам дәл осы зоб ауруымен ауырады екен. Йод жетіспеушілігі ағзаға қалыпты қабылданып отыратын болса, йодтың жеткілікті дәрежеде болуын біз өзіміз тамақтану арқылы да жасай аламыз. Тамақтану тәртібіне сәл кейінірек тоқталайық. Ал Махаббат Ибрагимқызы, йод жетіспеген кезде біздің ағзамыздағы өзгерістер қандай факторлар, алғашқы белгілер, симптомдардан байқасақ болады? Әрине. Негізінде жетіспеушілік, біз өзіңізді айтып кеттіңіз, біз эндемиялық зонадамыз. Тек Каспий теңізінің қасында жүрген ақтауларға повезло, оларда ондай проблема жоқ. А қалған жерде бізде йод тапшылығы бар. Сол үшін байқасаңыздар, біздің барлық көп дүниенің бәріне йод қосып, тапшылықты жоюға тырысады. Ең бастысы, байқаңыздар, осы йод жетіспеген кезде бізде ашушаңдық пайда болады. Ең бастысы, әрине, ол бірінші йод неге керек? Ол біздің қалқанша бездің жұмысына керек. Қалқанша бездің жұмысы кетсе, ол гипер и гипотиреоз дедік. Ол жәдегі қай кезде біз қабылдамаймыз. Енді белгілері, белгілері ашушаңдық, теріңіздің құрғауы, теріңіздің құрғауы басталады, еріңіз жарыла бастайды. Және де дене қызуы дейді, дене температураңыз ойнап тұрады негізінде. Бір көтеріліп, бұл субфибрилді болады. Қатты көтермейді, бірақ кішкене дене қызу байқалады. И және байқасаңыздар, іш аурудың, өз айтады ғой, бір бүріп ауырып, бүріп ауырып, и өзі ол шауру өзі не имеет, какой-то четкой локации. Ол бір перемежающий секілді сол беріледі. И және де йод жетіспеген кезде, ол зоб қалып келсе, ол міндет түрде әрине біздің менструалды цикл дейміз, қыз келіншектерге соған алып келеді. И және де ерте климаксқа келу мүмкін. Ерте климаксқа алып келеді, иә. И және де көп қыз келіншектер байқайды, айтады, мен қандай дәрумен ішпесем де, не істемесем де, менің шашым түсе береді дейді сыпырылып. Енді шаш түскенге қарағанда бетестер, иә. Егер қалыпты жағдайда күнде бір 100-200 шаш түсіп тұру керек. Ол енді ешкім отырып алып шашын талшықтап не істемейді ғой. Қолыңызды шашқа былай сұғасызда салып, мен бүйтіп қарайсыз. Егер бір тарақсыз, егер былай бүйтіп көрген кезде сіздің шашыңыздан 5-6 түссе, ол қалыпты жағдай болады. А егер былай ұстап, бүйтіп сипап өткен кезде болатын болса, ұстап түсетін болса, онда әрине ол қосымша сіздің ағзаңыздағы йодтың жетіспеушілігі. Енді осы жерде көп айтуы мүмкін, ой, бізде анемия да бар. А сіздер білесіздер ма? Йодтың тапшылығы ол да анемияның, қан аздықтың белгілерін төмендетеді екен. Соның белгілерін андай подавлять етіп, соның белгімен сәйкестендіреді екен. И ең бастысы, тағы да байқасаңыздар, тез беттеріңіз құрғаған, айттық, құрғап не істеген
дегенден бетке тез әжім түседі. Сол кезде қыздар көбісі косметологқа барып, қанша май жақса да, май жақса да көбісі мына я несе үлкен андай не қымбат процедуралар жасады. Ол процедура 1-2 айға ғана жетеді. Негізінде оның срогы 6 айға болса, осындай белгілер болады. И және де йодтың тапшылығы тағы да неде беріледі? Ең бастысы білесіздер ме, ол ерте шаштың ағаруына ол да септігін тигізеді. Түсінікті. Біздің артықтан арыл жобасының тағы бір қатысушысы Оразгүл Мақсұт қазір скайп арқылы байланысқа шыққалы тұр. Оразгүл ханым, сәлематсыз. Сәлематсыз. Қайырлы күн, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Аха. Менің білуімше, сізде қалқанша безінде проблема болды, я осы жобаға келген кезде. Солай ма? Оразгүл? Байланысымыз үзілді ма? Аха, Оразгүлдің денсаулығында қандай өзгерістер болды? Бұл нағыз мына гипотиреоз дейміз, йодтың тапшылығынан анемия мен ассоциированный гипотиреоз. Ең жақсы бұл қызда, бұл жас қыз ғой, 31 жасар қыз. Бұдың қалқанша безінде ешқандай түйіндер болған жоқ. Сол үшін бұның емінде міндеттерде өзін дәрісін қабылдады және микродозада 100 микрограммда біз йод қостық. Йод қостық, иә. Оразгүлмен байланысымыз орнаған секілді. Өзінен де тағы сұрап білейік қосымша, Оразгүл. Я тыңдап тұрмын. Сіз бұған дейін жалпы гормондарыңызды тексертіп көрдіңіз бе жобаға келмес бұрын? Мен бұның алдында тексертетінмін. Өзім үшін анализдер тапсырып отыратынмын. Бірақ сол жерде көрем, мысалға жоғары бұл көрсеткіш көрсетіп тұрады. Емдік жолын білмейтін, яғни дұрыс емденетін жақсы маман болған жоқ. Сондықтан мен бұны емдік шараны артқа жылжытып жүрдім десем болады. Қазір енді өзіңіздің денсаулығына жаңа гормондарды басқаратын ағзадағы ханшайым деп жатыр. Сіз өзіңіздің ағзаңызда оң өзгерістер байқайсыз ба? Мен осы қалқанша безіне байланысты бастапқыда менде... Тағы байланысымыз үзілді ма? Бұл кісіде. Арай ханым, Оразгүл Мақсұтқа арнайы бір мәзір мен тағам ұсындыңыз ба ауруына байланысты? Арнайы коррекция болды. Себебі бұл жерде біз айтқанымыздай, біздің қатысушыларымыздың 100%-ында десек болады. Ол қалай айтсақ болады, клиникалық және симптоматикалық түрдегі гипотиреоз барлығында болды. Сондықтан да біз әрқайсысына жеке-жеке барлығына общий менюдің ішінде жеке коррекциялар болды. Оның ішінде арнайы смузилардың басқа рецептілері де болды. Жалпы біз общий смузиді айтқанмен кейбір кезде оның ішіндегі қосатын қоспаларын ауыстырып отырамыз. Түсінікті. Ал енді құрметті көрермендер, йод туралы айтып жатыр. Енді оны ағзадағы мөлшерін қалай анықтаймыз деген сұрақты қойғымыз келеді, ол сұрақ сізді мазалайтын болса, жауабын бірге көрейік, бейне материалға назар салыңыздар. Йод адамның қалыпты өсуі мен дамуына қажет микроэлемент. Йодтың шамамен 70-80%-ы қалқанша безде болады. Қалғаны қанда, бұлшық етте, аналық безде және дененің басқа бөліктерінде. Егер адам ағзасына осы микроэлемент жетіспейтін болса, қан аздық, иммунитеттің төмендеуі, бедеулік пен белсіздік пайда болады. Оның алдын алу үшін ағзадағы йод тапшылығын қалай анықтаймыз? Ең бірінші ол қаннан тексереміз. Қан бізде қан зерттеуі, екіншіден кіші дәрет зерттеуі, үшіншіден шашта масс спектрометрия арқылы білуге болады. Шаштан негізі 40 микроэлемент белгілі болады, сол кезде йод ең маңызды. Және де УЗИ, қалқанша безді УЗИ-ға түсірген кезде диффузиялық өзгерістер болады. Түйіршіктер пайда болады, киста пайда болады. Сол кезде ең басты осы йодқа көңіл бөлеміз. Йод жүкті аналар мен жас балаларға өте қажет. Егер жүктілік кезде анада йод тапшылығы болса, онда бала ақыл ой төмендігімен туылуы мүмкін. Ғалымдар йод жетіспеушілігі салдарынан зияткерлік қабілет 10%-ға дейін төмен болатынын дәлелдеген. Алайда бойымыздағы йод тапшылығы бірден білінбей. Осы кезеңде оның алғашқы белгілерін қалай білуге болады?
егер ұйқысы қанып, таңертең тұрған кезде шаршаңқы болса, ол ең бірінші белгісі. Одан кейін ойлау қабілеті, бір нәрсені ұмытып, ұмытшақ болып, сон бірінші себептер солан басталады. Ісік таңертең тұрған кезде қолдары істейді, көздерін асты істей бастайды, аяқтары істей бастайды. Сосын әйел адам болса, етеккір циклының бұзылуы, айына бір екі рет келуі, немесе екі-үш айлап келмеуі, соған көңіл бөлу керек. Және де иммун жүйесінің түсуі адам жиі-жиі ауыра бастайды. Одан кейін бізде ол анемия, темір жетіспеушілігі. Ол да йод жетіспеушілігінен пайда болуы мүмкін. Йодтың негізгі мөлшері ағзаға азық-түлікпен түседі. Сол себепті йод тапшылығының алдын алу үшін теңіз балығы, теңіз өнімдері, тауықтың майсыз еті, жұмыртқа және қара өрік, жеміс-жидектерді үзбей жеуге тырысқаныңыз абзал. Біздің салауатты өмір сүру салтымызға тамақтануымызда көп оң әсерін тигізеді. Дәл қазір Арай ханым тағы көрермендерге түсіндіре кетсе, біз күнделікті профилактикалық дозада йодты тағамнан алуымыз керек. Қандай тағам құрамдарында болады? Әрине, біз ең алдымен кез келген йодты сыртқы нәрселерден сыртқы оны қосымша ішкенмен, егер біздің тамақтану әдебіміз дұрыс болмайтын болса, қанша жерден сіз сырттан ішіп жатқан витаминдеріңіз де, дәрілеріңіздің де ешқандай емдік әсері болмайды. Сіңбейді? Сіңбейді. Ал бізде мынау Махаббат ханым айтып өтті ғой, жалпы өмір бойына адамға бір ғана кішкентай қасықпен йод жеткілікті деп, иә? Ал біз оның барлығын тамақтан аламыз. Біз тамақ жасаған кезде арнайы йод қосылған тұз қосамыз. Оның өзінің де құрамында йод болады. Ол да бар. Және онымен қоса қара мейіз кішкентай тәттінің орнына, егер біз постоянно кишмиш деп айтады, я кейбір жерлерде, сол кишмиш қолданатын болсақ, қара өрік қолданатын болсақ әрдайым, ол да біздің организміміздегі йодты толықтыруға жақсы әсерін береді. Сондай ақ, егер де бауыр болатын болса, сыйырдың бауырында, печен трески деп айтамыз, сол балықтардың құрамында болады. Бірақ бұл жерде балықты шамадан тыс көп қолдануға болмайды. Неге десеңіздер, балық біздің ағзамыздағы, балықтың құрамында ртуть болғандықтан, ағзадағы тяжелый металдарды көбейтіп жіберуге әсерін тигізеді. Және біз мында қойдық, ең көп бұл сұлыда болады, сұлы дәнін. Жалпы сұлыны егер өзін қайнатып, соның суын ішетін болсаңыздар, ол да біздің ағзадағы йодтың көбеюіне алып келеді. Және жұмыртқа, егер де суға пісіріп жейтін болсақ, брокколи, қызылша, барлық жасыл зелендердің барлығының құрамында йод болады. Креветкедің құрамында йод болады. Және мынау қолдың сүтімен, қолдың қаймағы, қолдың майы, қолдың творогы болатын болса, оның барлығында йод болады. Сондықтан бұл жерде менің айтқым келгені, жүгіріп барып, нау қазір кішкентай туыла салған баланың аузына да йод салып жатады, үлкен адамдарға да йод беріп жатады. Я олай, сіз өзіңіздің ағзаңыздағы йодтың деңгейін білмей жатып, өйтіп йодты сырттан қабылдай берудің қажеті жоқ, егер сіздің рационыңыз дұрыс болатын болса. Әсіресе, ас тұзы ғой, сол ас тұзында йод қосылған түрін алуымыз керек. Йодталған ас тұзын алуымыз керек, немесе морская соль деп айтады, оның да құрамында теңіз тұздарының құрамында йод болады. Және гималайская, розовая соль деп айтады, олардың да құрамында біздің күнделікті бір тәулікке жететін тұздың нормасы болады. Әсіресе, диетада ұстап, көбісі диета деп айтады да, диета кезінде не істейді? Тұзды алып тастайды. Мен тұзсыз тамақ жейін, тұзсыз тамақ жейін, бір ай жейді, екі ай жейді, үш ай тұзсыз тамақ жегеннің әсерінен, моно диетаға отырғанның әсерінен көп адамдар өздерін осы йод тапшылығына әкеліп, кейін ауру болып жатады. Сондықтан да бұл жерде біздің күнделікті диета деп тұзды алып тастаудың қажеті жоқ. Тұз да біздің ағзамызға ең қажетті тағамдардың бірі болып табылады. Осы йодталған тұздың сақталуына қатысты да оны шын әйнекке қақпағын жауып қойып сақтаймыз қараңғы жерде. Және тамақ пісіргенде қыз келіншектер тамақ пісті-ау деген кезде бір 5 минут, 2-3 минут қалған кезде қоссаңыз, ол йодтың жаңағы құрамы тамаққа сіңеді. Ал ертерек қосып, сорпаға, тамаққа қоссаңыз, онда ыстыққа, буға, суға ол
ұшып кету мүмкін, иә? Сондықтан тамақ істеген кезде де мұқият боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз. Аты жөніңіз? Алло, сәлеметсіз ба? Иә, айта қойыңыз. Сәлеметсіздер ма? Иә, мен Алматы қаласынан звондап тұрмын. Менің жасым 41-де. Менде осы гипотиреоз диагнозы жақын арада анықталған, осы күз кезінде. А негізгі симптомдары мен өзім кеш балалы босандым да 34 жасымда. Сол кездерде менде жаңағы осы айтылып жатқан жаңа шаштың тез ағарып кетуі, менде сол кезде уақытта прям резко прям может қартайып кеттім деп айтуға болады, тезірек прям әжімдер түсе бастады. А менде сіздер жаңа айтып отырсыздар ғой, гипертиреоз пен гипотиреоз екеуінің арасында вообще айырмашылық бар ма? Маған наоборот гормондар жетіспейді деп мен эутерок сосын кейін левотирион деген дәрі ішіп отырмын қазір күніне бір уақыт. Қараңыз. Әрине айырмашылығы бар. Гипо деген ол төмен. Сізде гипотиреоз десе, онда сіздің қалқанша бездің бөлетін гормоны өте төмен. Оны гипотиреоз дейміз. Гипертиреоз ол жоғары. Гипер деген, гипер деген сөз я өте жоғары. Мысалы, сіздің тәулік бойы айтатын болсақ, мысалы, бір кішкене мынаның ұшымен шығу керек болатын болса, а онда сіздің оның орнына мынандай толық мынандай бір себет сияқты болып шығып жатыр да. Не істейді? Егер біздің қалқанша бездің гормоны мөлшерден тыс көп болатын болса, ол сіз жүйке жүйені, ағзаны күйдіріп жібереді. Онда білесіз ба, қандай боласыз? Біріншіден сіздің метаболизм процесіңіз, зат алмастыру өте көп болғаннан сіз азып кетесіз, күрт азып кетесіз. Мына тері дейміз, тері құрғап қап қара болып кетеді. Ана апалар айтады ғой, ана қатқан қайыстай болып қарайып кетті деп. И көзіңіз сіздің шарадан былай шығып кетеді, қап мына дәу болып та. Ол деген сөз, мына біздің қалқанша бездің мөлшерден тыс көп берген кезде бүкіл ағза осы берген айтады ғой, тиреотропный гормон дейді. Олардың предшественниктері әрине ол йодтың арқасында болады. Ол ағзаны күйдіріп жібереді. Сол кісіде? А сізде керісінше, сізде гипотиреоз, сізде төмен, сізде жетіспей жатыр. Сізде мысалы толық келу керек болатын болса, сізде осыдан бір төрттен бір бөлігі ғана келмей жатыр. И және гипотиреозда енді сіздің жасыңыз 41-де деді бұл кісі. 34 жаста бала. Иә, 41-де деді. Қараңыз, егер сіз мынау йод препаратын қабылдайтын болса, бірінші көру керек, УЗИ-де бізде қалқанша безде түйіршіктер бар ма? Узелдер бар ма? Ол бір. Ең бастысы, йодта егер бізде осында гипотиреоз болып тұрса, ешқандай бүйтіп бар ма, жоқ па деп бүйтіп палашудың қажеті жоқ. Анализ мочина йод тапсырасыз, немесе қаныңызды тапсырасыз. Ол өте қымбат емес анализ. Зато біз білеміз, сіздің йодтың ағзада қандай мөлшерде екені. Күрт төмен болатын болса, онда сізді міндетті түрде осы ішіп жатқан жалпы терапияңызға қоса сізге микродозада профилактикалық терапиялық беріледі йод препараты. Естідіңіз ғой, ә? Маманға барып анық қанығын білесіз, ә? Жоқ, мен маманға регулярно тексерем, просто мен ғанын көп нәрсені бай түсіндірмейді, мен түсінбеймін да. Мысалы, мен жаңағындай ашуланшақпын. Мен мысалы жаңағындай кез келген біреудің сөйлегенінде менің жүйкемді прям мынандай нетеді, жүйкемді жұқартып отырады да. Сосын кейін менде ашуланшақпын, мен тез прям ашуланамын. Сосын кейін менде еще қазір дополнительный порог сердца деп қойылды маған осы не. Соның бәрі арасында қандай байланыс бар? Вообще гипотиреоз деген ол қайдан пайда болды? Может быть, мен жаңа бала көтерген уақытта менде резкі гормональный нарушение болды ма? Бізде ондай қолымызда бұндай ауру жоқ ешқандай. Өте дұрыс айтасыз, гипотиреоз сіз байқамай қалуыңыз мүмкін, ә? Бала көтермей де сізде осы гипотиреоздың белгілері болған шығар, ә? Сіз оның алдында ол анализді тапсырмадыңыз, көрген де жоқсыз. Ал гипотиреоздың прям берілген анық клиникалық тұрғыда белгілері қашан пайда болды? Баланы босанып болған соң болды. Неге? Жүктілік кезде біз баламызбен бәрін бөлісеміз. Бүкіл не зат бар ағзамызда бәрімен бөлісеміз. И үлкен нагрузка, стресс жүктілік кезде неге түседі? Мына қалқанша безге түседі. Сол үшін сіз мына қазір айтып отырсыз, ашуланшақтық, шашым түседі, біреудің сөзін көтере алмаймын. Мен бүкіл айтып шыққан белгілердің бәрі ол әрине гипотиреоз және де йодтың тапшылықтың белгілері болып тұр. Енді сіз йодты қандай мөлшерде ішу керексіз және қалай ішу керексіз, анализ тапсырайық. Және де сіздің эндокринолог маманыңыз сізге айту керек, ол сізге йод қазір қажет па, әлі қажет емес па? УЗИ-ді көреміз. Қалғанша бізде тағы айтып кетеме, сізден басқа да тыңдап отырған тыңдармандар бар шығар. Егер сізде
диффузно-узловой зоб болса, аутоиммундық тироидит болса, егер сізде гипотиреоз, бірақ сізде ода түйіршіктер, узелдер пайда болатын болса, ондай кезде біз йодты қабылдамаймыз. Ал йодты қай кезде қабылдаймыз? Бізде гипотиреоз болған кезде жалпы, ондай кезде қабылдаймыз. Және де егер қалқанша безде пока анализдер жақсы, бірақ сізде жоғарда айтып кеткен белгілер бола тұратын болса, онда сіз терапиялық дозада, немесе сіздің йодтың тапшылығына байланысты профилактикалық дозада йод 100, немесе 200-дігін ішесіз. Оны да өтініш тек дәрігердің нұсқауы бойынша. Түсінікті ғой, сізге? Ол емделіп жазылады ма, сонда негізі мен емделіп жазылуы мүмкін ба? Мен или осылай осы ретте құрғанмен өзім сақтандырып, или өзім сауым керек ба? Қараңыз. Мысалы, кейде даже түсіне түсінбей қалам. Аха, қараңыз. Өте керемет, өте керемет сұрақ. Сіз мынау апта сайын біздің артықтан арыл жобасын қарап отырсыз, иә? Сіз секілді қыз-келіншектер қатысқан, бәрінде осы гипотиреоз бар, біреуінде түйіршіктер бар, біреуінде жоқ. Енді қазір сол қыздар бәрі өздерінің нәтижесімен бөлісіп жатыр. Үш айдың ішінде олар осы гипотиреоздың белгілерін қалыпқа келтіріп, жалпы мінез құлқыларына шейін өзгертіп, өмір салтын өзгертіп, қалыпты жағдайға келіп отыр. Ол өзіңізге байланысты? Ол өзіңізге байланысты. Эфирдің басында айтып кеттім, көпсі ойлайды, эутироксты берді, левотироксинді берді, бол дейін мен өмір бақи ішем дейді, мына жақтан ешқандай берілген дұрыс қағидан сақтамай, өмір бақи өтіп кетуге болады. А бірақ ол емделуге әбден мүмкін және болады. Иә, дәрігер айтқандай барлық, әсіресе осы қалқанша безінің ауырын бүгін айтып отырған 20% дәріге 80% сіздің өмір салтыңызға байланысты, Айнұр. Сондықтан өміріңізді, дағдыларыңызды, күн тәртібін, тамақтануыңызды, ұйқыңызды реттесеңіз бәрі де жақсы болады. Ал бізде қазір шағын ғана үзіліс. Артықтан арыл жобасының тағы да бір аптасын артқа қалдырудамыз. Йод жетіспеушілігі де ағзамыздың дұрыс жұмыс істемеуіне, ақыл естің кем болып толғына, әсіресе жатырда жатқан болашақ нәрестелер үшін өте қауіпті. Сондықтан да жүктілікті жоспарлаймыз деген дүниені тағы да бүгінгі тақырыпқа сай айтқымыз келеді аналарға. Және ең бастысы біздің ағзамызға йод жетіспеушілігін анықтап, дұрыс емделсек бәрі қалыпқа келеді. Сондай қатысушылардың бірі қазір бізде байланыста. Гүлжанат Ерғалиева артықтан арыл жобасының тағы бір жеңістен үмітті ғой Гүлжанатта, иә? Әрине, әрине. Бәрі үмітті. 8 қатысушының бәрі үмітті. Гүлжанат, қайырлы күн. Саламатсыздар ма, қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Қазір енді сіздердің денсаулықтарыңызды сұраған кезде ағзаларыңызды атын атап сұрайтын болдық қой. Қалқанша безіңіздің қызметі қалай, жақсы ма деп. Иә? Жақсы. Жақсы, өте жақсы. Не өзгеріс одан басқа? Мен бұрын осы жобаға келгенге дейін нервный болатынмын, кез келген нәрсеге. Бүгін жүйкесі тозғандар көп хабарласып жатыр бізге. Бүгін өз жүйке тозатын программа болып тұр өзі. Стоунсте тұрған қасық жерге түсіп кетсе де, тұрған су төгіліп кетсе де нервный болып, соған айқайлап, сондай бір ашуланатынмын. Қазір енді ондай жоқ, су төгіліп қалса да, балалы үйіміз ғой, кейде бір шашылып атса да ешқандай ашуланбаймын, бір қараймын да жүре беремін. Сол өзгерісімді байқадым. Жақсы өзгеріс екен, бізге де соны үйрену керек, иә? Аха, жақсы, тағы да. Йод қабылдаңыз. Сол жағынан өзгердім, сосын бұрынғыдай ұйықтаған кезде қырылдап тамағымды қысатын. Қазір оңай жоқ, қасымда жолдасым айтатын бұрынғы кезде тамағым қырылдап қысып атқанда түртіп, не болды, не болды деп сөйтіп оятатын. Қазір оңай жоқ, тыныш, уақытылы ұйықтап, уақытылы тұрам. Жақсы, оңай қырыл жоқ қазір. Сол жағына қуанам. Денсаулығымның түзеліп атқанына, қалқанша безімнің түзеліп, қалыпқа келіп атқанына қуаныштымын. Өйткені бұрын уайымдайтынмын. Осыдан бір 6 ай бұрын больницаға барған кезімде қалқанша безіңіз мен узловой деп берді ғой. Жазылды, өмір бойы итерокс ішесіз, солай жүресің, солай кетесіз деп маған сөйтіп айтқан врач. Уайымдап, ес алып, сөйтіп жүріп, сосын осы тележобаға жолықтым. Аллаға шүкір, қазір енді көзім жетті. Өзгеруге болатынын, өзіміз тұрсақ, алдағы уақытта қалыпқа келтіруге болатынын. Түсінікті. Бүгін скайпқа шыққан Гүлжанатты көріп, біздің қатысушылар Оразкүлді көріп, барлығының түрі, көздері, жанарлары өзгеріп,
тамаша көңілгейлерін көтерінкі болып тұрған сезіп тұрмыз. Йод жетіспеушілігі біздің көңілгейімізге де әсер еткен. Гүлжанат, келесі аптада біз қорытындыны осы студияда жариялайтын боламыз. Сондықтан сізді де әрине жеңістен үміткер деп отыр Махаббат Ибрагимқызы. Енді анық қанығын алдағы апта көреміз. Сізге жетістік, сәттілік тілейміз. Осы салауатты өмір салтын әрі қарай ұстанып, отбасыңызға, айналаңызға үйретіп жүре беріңіз. Бір адам денсаулық формуласын үйренсе, отбасына үйретеді, олар таныстарын үйретеді, сөйтіп біздің елімізде дені сау ұрпақтың саны әрине көбейетіні сөзсіз. Бізде қазір пайдалы кеңес айдар. Арай ханым бізге бүгін смузи дайындамақшы. Оның құрамына қандай ингредиенттер кіретінін сізден сұрап алайық, иә? Бүгін біздің эфиріміздің тақырыбының өзі йод болғандықтан, біз бүгін йодқа бай жеміс-жидектермен жақсы бір керемет смузи жасаймыз. Сіздің сүйікті шөптеріңіз, иә? Менің сүйікті шөптерім. Бірақ біз бұл шөпті әлі қолданбадық. Әсіресе мынау қалқанша безінде проблемасы бар жандарға, йодты организміне көбейткісі келген жандарға ең керемет шөп бұл шавель. Кез келген көкөніс сататын дүкендерде сатылады, кез келген жерге табуға болады. Арай ханым эфирге келген сайын шөптерді ешқашан турамайды, сол күйінде салады. Сол күйінде саламыз, себебі шөптерге біз ешқашан қасық тигізуге болмайды. Пышақ тигізсек, ол өзінің барлық свойствасын жоғалтып кетеді. Және бұл жерде ең басты қағидасы, неге біз апельсин салып жатырмыз? Бұл шавельдің дәмінің өзі кішкене қышқылдау болғандықтан апельсин қосамыз, оның дәмі жақсару үшін. Егер де цитрусқа аллергиясы жандар болатын болса, апельсинсіз жасайды. Және міндетті түрде ашты көгалма, тәттісін емес, қышқыл көгалма қосамыз. Себебі бұл қышқыл көгалма біздің барлық ағзамызға пайдалы. Және кішкене 4-5 жапырақ мята қосамыз. Жалбыз, е? Жалбыз қосамыз. Исі және толықтай бізге бір жақсы свежесі беріп тұрады тамағымызға. Және мынау су қосамыз. Біраз адамға жететін секілді. Бұл бір осының өзі 3-4 адамға жетеді. Жақсылап. Ингредиенттер оңай екен. Ингредиенттері өте оңай. Шавель, апельсин, көгалма. Және жалбыз. Және жақсылап араластырамыз. Үй жағдайында отбасыңызға, өзіңізге, балаларға дайындап беруге болады. Ашқарынға ішпейміз ғой, Арай ханым? Ашқарынға ішпейміз, бұны сағат 11-де немесе сағат 4-те ішеміз. Бестің шайының орнына смузи ішеміз. Түсінікті. Сіз дәмін көріңіз, мен сізге қазір құйып берейін. Мен енді дәмін көру жағын қатырам, Арай ханым. Қазір режиссерлардан ескерту келмесе, бір екі шұрттап көрейін. Дәмі керемет. Бір тәбетті ашады және исінің өзі көңілгейді көтереді. Көп рахмет сізге. Қазір бізге Махаббат ханым үй жағдайында ағзаға йод жетіспеушілігін анықтайтын тесттер бар ма? Жалпы интернетте көп бұл тест тиімді ма, жоқ па, соны білейді. Қараңыздар, енді үй деңгейінде бізде йод тапшылығы бар ма, жоқ па, тексеруімізге болады. Барлықтарыңызда йод бар, йодтың негізінде екі түр, йодтың тамшы түрі бар. Сырқа қолданылатын, терілерді обработка жасайтын, және де сұйық түрі мынау ішке қабылдайтын, және йод таблетка түрінде болады. Енді сыртқа жағып, жақпа ретіндегі йодты алып, мынандай палочкамен сулап, сөйтіп, мынау не істейді, ашылмаған ба? Ашылмаған ба? Ашылған қайсы? Қайсы мынау сұ ашылған ау дейді. Крышкасымен. Ол да ашылмаған сияқты, мен ашып берейін. Крышкасымен ашып. Так, міне енді осылай сулаймыз, сөйтеміз да мынау білектің ішкі жағында 5-ке 5 сантиметр ретінде мынандай крестик, нолик сияқты осындай квадратик қылып саласыздар. 1-2 сағат көлемінде кейін көрестер. Егер осы 1-2 сағаттан кейін мынау суырылып кетсе, онда ағзада ізі де қалмайды. Ағзада йодтың тапшылығының белгілері болады. Егер сізде 1-2 сағаттан кейін түрі бұзылмай, тура осында әдемі күйінде тұрса қоңырқай, онда бұл деген сөз сіздің ағзаңызда йодтың
жетіспеушілігі жоқ, тапшылығы да жоқ, бәрі жеткілікті деген сөз. Қазір мен суретке түсіріп алайын, сосын сторисқа міндет түрде екі сағаттан кейін көрсетесіздер. Соны көрсетесіздер. Енді тағы да бір айта кететін жағдай, есіңізде ма, бұрын біздің мама-папаларымыз йодовый сетка жасайтұғын, біздің өкпемізге, и йодпен біз мынау бір жеріміз жарақаттап алсақ, йодпен не істейтін, обработка жасайтынбыз. Ең бастысы қараңыздар, егер йод мөлшері ағзаға сырттан көп қабылдап қоса, онда это интоксикация, ол токсический легкий дейді, өкпе бірінші кезде өкпе үлкен зардап шеген. Ол бір. Екіншіден, мынау йодты сырттан қабылдағаннан көрі, мына Арай ханым айтпақшыдай, тамақтан қабылдағаныңыз дұрыс. Егер шынайы сізде медициналық көрсеткішпен медицинский показания болып тұрса, онда әрине тек дәрігердің нұсқауында таблетка түрінде қабылдайсыз, а егер кішкентай бала болса, тамшы ретінде. Ешқашан мына йодты алып, иә, көзіңізбен, мына бүйтеді ғой біздегілер, иә, өздері көздері тура лаборатория секілді ғой. Өйстіп бес табышы құяды да, сөйтеді араластырып, сүтпен ішетін адам бар, сумен ішетін бар, сөйтіп ішіп өздерін улайды. Бұл деген өте қауіпті. Өйткені бұл жердегі йодтың процентажы үлкен, бұл сіздің бұл сыртқа арналған, бұл сіздің на сілекейлі қабыршақтарыңызды күйдіріп жібереді, үйстіп осы бұл химический ожог дейді. Енді көбісі мына инстаграмда естіп алып, үйстіп ішіңдер дегенді дабылды естіді, ондай қай кезде ішіледі? Тек дәрігер нұсқауы, егер радиоактивное заражение, егер бізде радиоизотопты бір лаборатория жарылса, ядерный оружие, сол кезде ғана беріледі. И то дәрігерлер айтады, қандай процентін және қандай көлемге и неше қанша уақыт ішетін бәрін айтылады. Сол үшін йодты жоқ мынаны алып тамызып өз бетін болмаймыз, ол ажоқ қалып келеді. Түсінікті. Енді йодты қалай қабылдаймыз, ережелері қандай деген сұраққа бейне материалдан бірге жауап іздеп көрейік. Адамның бүкіл ғұмырына ағзасының саулығы үшін бір шай қасық йод қажет екен. Егер ол жетіспесе, қалқанша безінің жұмысына шарлап, зоб, гипотериоз ауруларын алып келуі мүмкін. Ал ағзаны қажетті мөлшерде йодпен толықтыру үшін оны қалай қабылдаған дұрыс? Йодты негізі тамақтан кейін күндізгі уақытта қабылдау қажет, сумен бірге. Йодты негізінен 150 микрограммнан профилактикалық түрде қабылдасаңыз, егер де жүкті болсаңыз, онда 20-300 микрограммнан қабылдау қажет. Сонымен қатар йодты негізінен қазір аптекаларда көптеген сатып жатады, солардың негізгі құрамын қарау керек. Құрамында йодпен қоса қандай тағы да элементтер бар. Мысалы, йод көбінесе селенмен бірге жақсы үйлесімде болады. Және де йод ол суда еретін болғандықтан, оны сумен ғана ішу керек. Яғни басқа шай, немесе кофе болсын, сок болсын, солармен араластырмау керек. Және де йодтың әсері жақсы болсын десеңіз, сіз оны белгілі бір уақытта қабылдап тұрыңыз керек. Яғни 2 ай бойы йодты қабылдауыңыз керек. Сол кезде оның әсерін сіз байқайсыз. Тамақ дайындағанда қарапайым емес тұздың йодталған түрін алыңыз. Себебі йодталған тұз қосып жасалған нанның бір тілімінің өзі біздің ағзамызға қажет бір күндік йод мөлшерін бере алады. Бұршақ тұқымдастарында, яғни чечевица, фасоль, горох сияқты өнімдерде өте көп мөлшерде болады. Оны сіз гарнирге қосып, немесе салатқа қосып жесеңіздер, ол өзінің мөлшерін толтырып отырады. Бағдарламамызды жалғастырайық, құрметті көрермендер. Жалғастырайық деймін, уақыт шектеулі екен ғой. Біз бүгін йод туралы айтып, мен кәдімгідей қолыма мына сеткіні жасап алып, теле дәрігердің мына инстаграм парақшасына салатын боламын нәтижесін. Қорытындылайық, қандай кеңес айтасыз? Ең алдымен біз өз рационымызға көкөністер мен жеміс жидектерді көбірек мөлшерде қосатын болсақ, егер де бізде мынау бір тарелка болатын болса, тарелкамыздың тең жартысы тек көкөністер мен жеміс жидектер болу керек. Тағы бір жартысы бұл ет тағамдары, бір жартысы дәнді дақылдар және майларды. Осылай біз тарелкамызды сақтайтын болсақ, біздің ағзамызға сырттан ешқандай дәрумендер керек болмайды. Науқастардың осы қалқанша безінде проблемасы бар көрермендердің барлығы өмір бойы дәрі іше береміз бе, құтыла аламыз ба бұл аурудан деп жатыр. Құтылуға болады, білесіз ба? Ауру қалай келсе, ауру солай кетеді. Я айттым, я дәріге тек 20% ғана дәріге, 80% ол сіздің өзіңізбен қалай жұмыс жасауыңызда. Сол үшін егер сіз жоғарыда бүкіл бағдарлама бойынша айттық, оны қайталамай қойын, уақытымыз аз, соны сақтасаңыз, и және де ас адамның арқауы дейді ол дәрумен, оны да дұрыс жасасаңыз, и 20% берілген дәріні нақты дозасымен
нақты мерзіммен шетін болсаңыз, онда әрине әр аурудан айығып сауығып кетуге болады. Махаббат Ибрагимқызы, гипертиреоз кезінде йодты қабылдамаймыз дейді. Бұндай науқастар йод қосылған тұзды тұтынбау керек пе? Қалай тамақтану керек, Арай ханым? Йод қосылған тұзды қабылдайды, тұтынады, сырттан қосымша йод қабылданбайды. Яғни дәрумен, дәрі түріндегі йодтарды, тамшы түріндегі болсын, сырттан алмаймыз, тек тамақтан алып отырады. Және бұндай жандарға біз жалпы кез келген ауру кезінде ішек иммунитеті деп әрдайым айтатындай, ішектің қабыну процестерін алып тастауымыз керек. Бұл дегеніміз дұрыс детокс бағдарламасынан бастап, дұрыс тамақтануына көшіп, көпсі ойлайды, нау қатты асып кетеді гипертиреозда, сөйтеді да ақ нан, ақ күріш, нау сүт пен чай деген нәрселердің барлығын өте көп деңгейде қабылдайды. Салмақ қосам деп, иә? Бұл жандар қанша жерден ақ нанды, барлық ұн тағамдарын қолданса да салмақ қоспайды. Бұл өте біздің ішегімізді одан сайын қабыну процесіне алып келеді. Сондықтан да бұл жерде де дұрыс тамақтану өте маңызды. Махаббат Ибрагимқызы, мынау жаңағы мойынның алдыңғы жағын сіну байқалады дедіңіз, иә? Тұншығу, дәл осындай белгілерді байқаса, дереу дәрігерге қаралуымыз керек қой? Міндетті түрде. Міндетті түрде, негізіне белгісі былай болады. Егер сіз түнде шалқаңызда жатып ұйықтаған кезде, шалқадан жатқан кезде ауа жетпей тұншығу болса, бұл қалқанша бездің бірінші белгілері. Осы кезде сіз дабыл қағу керексіз. Жүгіреміз дәрігерге. Иә, мына көзіңіз ағып шығып, қапқара болып не істемей, мына буын ертең сізді буындырып, мына сыртқа мүлдем шығып кеткен кезде ғана дәрігерге бармай. Ең бірінші белгі осы. Сіз шалқаңызда жатқан кезде ауа жетпей, сіз тұншыға беретін болсаңыз, онда бұл бірден дәрігерге бару керек бізге. Түсінікті. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі апта Артықтан арыл жобасының жеңімпаздарын бірге анықтаймыз, қымбатты көрермен. Дүйсенбіде осы қалқанша безінің ауруларына арналады теледәрігердің тақырыбы, біздің барлық хабардың саны YouTube желісінде жүктеледі. Эфирде кездескенше аман болыңыздар.